Армысыздар, эфирде диалог бағдарламасының уақыты. Туризм саласы теріскейде қалай дамуда, қандай жұмыстар атқарылды, нендей жоспар бар. Студияда облысты кәсіпкерлі және туризм басқармасы башысының орынбасары Құралай Амангелдіғызы Жарова. Құралай Амангелдіғызы, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Өңірді туристік саланы дамыту бойынша қазір қандай жұмыстар жүргізілуде? Туризмді дамыту 2015-2017 жылдарға өнерде туристік саланы дамытудың шебер жоспарын іске асыру жөніндегі бекітілген іс-шаралар жоспарына сәйкес жүргізіледі. Үстіміздегі жылы туризм объектілеріне автожолдары мен өтпе жолдарға жөндеу жүргізілді. Имантау, Инжу, Арлан сияқты жаңа орналастыру объектілеріне пайдалымға берілді. Солнечная вид демалыс аймағында Панта емдеу және Марал фермасы пайдалымға енгізілді. Имиджігі жұмыс аясында халықаралық және өнерлік көрмелерде өнердің туристік әлеуетінің тұсау кесері өтті. Туризм объектілеріне және өнердің көрікті жерлері бойынша бейне роликтер мен және материалдар дайындалды. Өткен жылда СТВ арнасында «Неизвестный Казахстан» бағдарламасының аясында Айыртау ауданы туралы деректі фильм көрсетілді. Және туристік қызметтер саласының мамандарына үшін шеңбер кластар өткізілді. Туристік маусым кезінде біздің өңірге қанша турист келді? Атқарылған жұмыстың арқасында өткен жылғы 9 айда біздің туристік объектілеріне 53 мың адам келді. Және 421 миллион теңгеге қызмет көрсетілді. Бізде осы өңірде туризмді дамыту бойынша шеберлік жоспары құрылған болады. Не осыған кеңірек тоқтала кетсеңіз? Туризмді дамытудың шебер жоспары 3 жылға әзірленген. Облыстық мәслихат сессиясын шешімен бекітілген. 2015 жылы оны іске асыруға бюджеттен қосымша 5 миллион теңге бөлінген. Шебер жоспар 6 бағыт бойынша іске асырылуда. Олар нормативтік базаны жетілдіру, туризм инфрақұрылымын дамыту, маркетинг және туристік өнімді жылжыту, бастамашылық жобалар, аудандарда туризмнің өзекті бағыттары және туристік саланы ақпараттық қамтамасыз ету. Біздің жұмыс осы бағыттарға сәйкес жүргізіледі. Мысалы, инфрақұрылымды дамыту аясында туризм объектілеріне 252 километр жолдарды жөндей жоспарланған. Өткен жылда шамамен 30 километр жолға жөндей жасалды. 2015 жылы 5 бастамашылық жоба іске асырылды. Олар Green Park демалыс аймағы және Европа мейрамханасы қонақ үй кешені, жетем Айыртау ауданында 3 жол манлық сервис объектісі пайдалануға берілген. Туристік өнімдерді ақпараттық қамтамасыз ету және жылжыту үшін бізбен өнердік туристік әлеуетті туралы бейне роликтер, ақпараттық бүклеттер дайындалды. Олар әлеуметтік желілерде сайта орналастырды және дипломаттық байланыстар арқылы таратылады.
Осы шеберлік жоспарды іске асыру аясында қандай нәтижелерге қол жеткізулеріміз мүмкін? Біріншіден, бұл орналастыру объектілерін санын арттыру, инфрақұрылымды қызмет сапасын жақсарту, бизнес үшін жағдай жасау. Екіншіден, туристер ағымын жылына 70 адамға дейін арттыру. Туризм саласына кемінде 1 миллиард 8 миллион тенге сомада инвестиция тарту. Және ең ақырында туристік салада кемінде 510 миллион тенге сомаға қызмет көрсету. Өңірді қанды жаңа объектілерді, қанды жаңа нысандарды салу жоспарлануда? Болашақта Петропавловск қаласында 4 қонақ үй, және Айыртау, және Қызылжар аудандарында 4 демалыс аймағының құрылысын аяқтау жоспарлануда. Ал Қызылжар ауданында этноауыл салу, және Петропавловск қаласында жаңа шаңғы базасын құрылысын бастау. Туризм саласында кәсіпкерлік субъектілері қаншалықты белсенді? Соңғы уақытта туристік бизнес субъектілері айтарлықтай белсендеді. Бүгінгі күнде облыста 2 қоғамдық бірлестік жұмыс атқарады. Бұл рестораторлар мен ательерлер ассоциациясы және солтүстік Қазақстан облысы бойынша туристік ассоциациясы. Тур бизнестің бастамасы бойынша өткен жылда Меймандос Петропавловск конкурсы өткізілді. Осы конкурста тек тур фирмалар, қонақ үйлер ғана емес, және мейрамханалар, туризмге, туристерге қызмет көрсететін басқа мекемелер тартылды. Ол банктар, салондар, кинотеатрлар және басқалар болды. Енді өңірге туристер келгеннен кейін оларға лайықты, сапалы бір қызмет көрсету керек. Өңірде біздің мейрамханалар осыған қаншалықты талаптарға сай келеді? Өңірде мейрамхана бизнесі барынша дамыған. Бүгін Петропавлда 22 мейрамхана жұмыс істейді. Оған олармен құрылған ассоциацияда кепіл. Дүние жүзіндегі тұрақсыз жағдайға қарамастан, мейрамхана бизнесі өзін дамуын жалғастыруда. Мысалы, 10 ақпанда бізде Петропавлда Мираж деген премиум классындағы жаңа мейрамхана ашылды. Ол 200 отырғызу орны, 2 VIP бөлмесі бар. Ал өңірге туристер тарту үшін қандай жұмыстар атқарылуда? Атап өткенде көрмелерде таныстырылған бейнероликтер, тарату материалдарды дайындалды. Осымен қатар Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы және Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігі арқылы осы материалдар Миланда және Францияда таратылды. Сондай-ақ, үстіміздегі жылы туризм бойынша медиа жоспар бекітілген. Ол республика және Ресей Федерациясы тұрғындары арасында тур фирмалар, мемлекеттік органдар және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы өңірдің туристік объектілері және көрікті жерлері туралы таратуды көздейді. Астана Экспо 2017 халықаралық мамандырылған көрмен дайындау және өткізу аясында біздің тур фирмалар мен
Облыс және Ресей Федерациясының шекараманы өнерлерінің қорған омбы төмен тұрғындары үшін жаңа бақыт әзірленген. Ол өңірдегі туристік объектілеріне және Экспо 2017 көрмесіне баруды көздейді. 2016 жылы туристерді тарту мақсатында біз солтүстік Қазақстан облысының туристік әулеті бірінші туристік көрмесін өткіземіз және Қазақстан Республикасы және Ресей Федерациясының туроператорлары мен бұқаралық ақпарат құралдары үшін ақпараттық тур ұйымдастырамыз. Құрал Амангелдіқызы, осымен біздің сұрақтарымыз тәмам. Сізге әңгімеңізге көптен көп рахмет. Жұмыстарыңызда жетістіктер тілейміз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.